Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен мен, Армакс. Достар, бүгінгі біздің видеомызда Shadow Fight 2-ні ары қарай жалғастыратын боламыз. Достар, алдындағында айтып жатқандай, мен Shadow Fight екінші взломыншы байқаусыздан удалить жібердім, достар. Сол үшін мен Shadow Fight 2-ні басынан қызық қылып, алдындағы видеолардан қарағанда қызық қылып шығаратын боламын, достар. Сол үшін сіздер лайктеріңіз басып, подписаться етіп отырыңыздар, достар. Подписаться етпесеңіздер. Ендеше, біз бүгін рейсті ойнайтын боламыз, бір телохранитель. Достар, бұл видео ұнаса, әрине, лайк. Ендеше, достар, біз кеттік. Gotta catch 'em all. Достар, көріп отқаныңыздардай, біз бірінші раундқа да жеттік. Еп, мына қатты өлсем. Ей, ей, мә саған, мә саған, мә! Достар, видео ұнап жатса, лайк және де подпис. Келе, мә саған! Басылмай жатыр ғой, достар. Қатты өлсе мынау. Достар, Shadow Fight 3-ті ары қарай жалғастырып түсір деп жатсаңыздар, комментарийға жазып кетіңіздер, мен түсіре беремін ары қарай. Сіздерге бұл видеоларым ұнаса болды. Достар, өйтіп бүйтіп біз ұттық па әлде кімді? Акбер, кім ол? Қандай Акбер? Нет, окей, окей, далее, окей, турнир. Тоқта, біз қылыштарымызды жаңартып тастамаймыз ба? Ашылды ма ақша? Біз, так, окей, қоя алмаймын. Достар, біз көріп жіберейік өзіміздің түрімізді. Так, мынандай екен. Бүйтейік та, бір дайындап алайық шамалы, достар. Достар, видео ұнап жатса, лайк. Е, кеттік. Е, короче, турнир ойнайық. Турнир ойнама деп жатыр ғой. Бізге 40 ақ теңге берді. Е, обезьяна дейді. Түріне қарасаң, обезьяна ғой, обезьяна ғой тура. Маймыл, е, маймыл. Қолын қарасай. Перфект болатын едім ғой ұрмағанда. Ұрмағанда перфект болатын едім, перфект. Кеттік, маймылды ұтып тастайық. Мына маймылды ұрмай, мені көрсете ғой мен саған ұру қалай ұрады. Мен мына қатты өлсем, ұрма мені, ұрсай. Қатты өлсе кетті мынау, маймылдар сияқты. Мә саған, ұттық қой бүйтіп мына маймылды. 53 теңге берді, достар. Біз, достар, профиль, екінші профильға кеттік біз. Опа, изучить дейді. Білем, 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 білем. Бүйтесің, болды. Мынау ше? Ей, қоя тұрсай, жынды ма анау? Не, а, мынаны ойна дейді. Турнир ойнамаймын. Бірінші қылыштарды алайық та біз. Опа, анау ашылды. Ей, жынды қой. Достар, қазір шамалдан кейін ары қарай жалғастырамыз. Достар, біз ары қарай видеомызды жалғастырамыз. Мынаны ки деп жатыр ғой бізге. Купить дейік оны. Мынаны да купить дейік. Болды, достар, біз сөйтіп неге төбелеске барайық. Кіммен төбелесеміз? Турнир ма? Невозможно сөйтіп мынау. Достар, біз ендеше біз, достар, go! Go, жало дейді. Қаяқтағы жало? Біз, достар, бірінші раундқа да жеттік, достар. Ендеше біз кеттік. Ойбай! Қатты төбелесесің ба? Ё-моё. Бір мен немді ұшырып жіберді ғой. Бергеше қыз ғой мынау. Мә саған. Қолмен жүріп отырмын ғой мен сені. Дұрыс па? Шындықты айтып тұрмын ғой. Достар, біз раунд 2-ге де жеттік. Файт. Крутойсың ба, не сен сөйтіп төбелесе беретін, ә? Бергеші сен. Ё-моё. Мә саған. Ойбай, неше жан кетіп қалды. Менде кішкентай ақ кетті ғой. Ойбай, не үшін айттым, ә? Мә саған. Өтіп бүйтіп оттық қой, бұл жалу деген. Жалу болды уже. Жалко болды жалуың. Біз ары қарай видеомызды ары қарай жалғастыратын боламыз. Да. Ей, не кеттің? Достар, біз турнирге қарай жалғастырамыз. Ендеше біз, достар, кеттік. I ain't never letting go. Достар, өздеріңіз көріп отқандай, мен бірінші раундқа да жеттім. Ойбай, тағы бір қыз шықты ғой жерге. Қатты төбелеседі мынау. Е, молодец, шутница. Бүйтіп бүйтіп оттық қой сен. Беге. Немене менікінде қылша алған бүкіл, е? Е, достар, е? Мәса. Е, ұрмасай перфект болатын еді. Мәса. Ұттық қой бүйтіп, достар. Бұл видео ұнап жатса, лайк басып отырыңыздар, достар. Достар, бұл видеода біздің аяғымызға да жетті, достар. Бұл видео сіздерге ұнайды деген ойдамын, достар. Ұнап жатса, лайк басыңыздар. Ұнамаса да лайк басыңыздар. Бірақ ұнайды деген ойдамын, достар. Сол үшін сіздерге келесі кездескенше сау болыңыздар дейік, достар. Келесі видеода да Shadow Fight 3 түсірейін ба, Shadow Fight 2 түсірейін ба, соны комментарийға жазып кетіңіздер, достар. Достар, онда ендеше, достар, пока-пока, чао, достар. Пока.